Ресми Бейжің Ақшқа жауап ретінде қарсы санкция салады. Қытай бұл қадамға Ағуи Гонконг автономиясы туралы заң жобасын қабылдаған соң барып отыр. Бұл туралы сыртқы істер министрлігі мәлімдеді. Сондай-ақ Бейжің Құрама Штаттардан мемлекеттің ішкі саясатына араласпауды сұрады. Бұған дейін президент Дональд Трамп Гонконгтың ерекше экономикалық мәртебесінен айыру туралы қаулыға қол қойған еді. Одан бөлек бірқатар шетелдік мемлекеттер мен азаматтар мен кәсіпорындарға санкция салған болатын. АКШ қабылдаған қаулы Гонконгтың қауіпсіздігі туралы ұлттық заңға қарама-қайшы келеді. Халықаралық құқтың тапталғанын аңғартып отыр. Бұл Гонконгтың және Қытайдың ішкі саясатын араласу. Қытай үкіметі бұл шешімді қатаң сынға алып қарсы шығады. Айта кетейін, 2019 жылы Гонконгта экстрадиция заңына қарсы жаппай ереуілдер басталған еді. Жергілікті тұрғындар бұл ереже адам құқығына қарсы екенін айтқан. Кейіндек бұл құжат бекітілмеді, қайтарып алынды. Десе де осы жылдың маусым айында Гонконгта ұлттық қауіпсіздікке қатысты жаңа заң шықты. Қаулыға сай Қытай билігі үкіметке қарсы шыққан кез келген адамды қатаң жазаға тарта алады. АКШ тарапының пікірі бойынша жаңа заң 1984 қабылданған Ұлыбритания мен Қытай аралық декларацияға қарама-қайшы.